Текей батыр әз тәуке ханның даңқты қолбасшысы болған ұлы күрескер, елге тұтқа, әлсізге қалқан бола білген білікті ердің туғанына биыл 350 жыл. Бүгін даңқты батыр мерейтойы сыр төрінде салтанат құрды. Еліміздің түкпір-түкпіріне жиналған айтыскер ақындар батыр баба есімін жырға қосып, айтыскер қауымның құлақ құрышын қандырды. Текей іргемізден жылыстап кірген жаудың бетін қайтарып, бүгінгі ұрпаққа осынау ұлы даланы тәбәрік етіп, аманатқа қалдырған азулы батырлардың бірегейі. Әз тәуке 35 жыл хандық құрған шақта Текей Қарпығұлы 22 жыл сенімді қолбасшы болған. Жолбарыс жүрек күрескер жоңғар шапқыншылығымен болған ұрыстарда ерлігімен көзге түскен. Батыр туралы деректі фильмде оның түр тұлғасы, ерлігі мен қайсарлығы әсерлі суреттелген. Белгілі батыр қолбасшы, кіші жүздің кетеруынан шыққан. 1711, 1723, 1726 жылдар аралығында жоңғар шапқыншылығымен болған ұрыстарда ерлігімен көзге түскен. Тәуке ханның тұсында қолбасшы болған және оның шайқастары қатысқан жерлерін қарастырса, ол тек қана кіші жүз аумағында ғана емес, Қазақ даласының барлық жеріндегі шайқастарға түгелдей қатысып отырғандықтан ол ұлттық батырымыз деп айтуға әбден лайықты болған. Текей батыр ел есінде тек ер жүректілігімен қалмаған. Ел аузында оның палуандығы, әншілік, ділмарлық, шешендік қасиеттері туралы көп айтылған. Қайтпас ердің қайсарлығын Тұрмағамбет бастаған сыр сүлейлері өз шығармаларына арқау қылды. Міне араға бірнеше ғасыр салып, тәубелі өнер айтыстың туын биік ұстаған бүгінгінің саңлақтары Текей батырды тақырыптарына тұздық етті. Елім деген ерлерің ең ұғымды. Ер Текей қол бастаған батыры боп, тәукеде білмей өткен жеңілуді, тойына сол бабамның толғау айтып, өлеңменен көмкерем өңірімді. Қанды жорықтарда, батырлықты жасайтын жекпе-жектерде, үлкен шабуылдарда елінің қамын ойлап, өзінің қанын төккен, терін төккен сол батырдың ісі бүгін ұрпаққа өнеге. Текей батыр жайында халықтың аузында көптеген аңыз әңгімелер, түрлі мифтік аңыздаулар болды. Оның ішінде бірақ көбінесе тарихи деректілік негіздері, айқын деректер бізге жетіп отыр. Оның куәсіндей Әзірет Сұлтан мешітіндегі Қажы Ахмет Яссауидің мавзолейінде жатқан үлкен хандарымыздың бейшенелерінің қатарында Текей батыр Қарпығұлының есімі жазылған құлпытасқа сол дерек бізге көп нәрсені аңғартады. Бабаларымыздың қаһармандық ерлігін, баһадүрлік ерлігін айтуымыз керек деп ойлаймын. Бүгінгі айтыстың ең басты тақырыбы болып отырған Текей батыр секілді тарихи тұлғаларымыз қазақ халқының біздің нағыз ұлттық кодымыздың көрсеткіштері деп ойлаймын. Әдемі ырғақ пен сүбелі сөзді суырып салып, ой қаймағын жырына тұздық еткен 16 ақын сахнада жұптасып өнер көрсетті. Бір ерекшелігі айтысатын қос ақынды жеребе арқылы көрермен өзі таңдады. Жыр додасына сәйгүліктей бапталған айтыскерлердің тең жартысы сыр тумалары. Мұның өзі өнер тұнған өлкенің қасиетті топырағында ер жүрек батырлардың ғана емес, дүлдүл ақындардың киесі құт болып дарғанын айқындайды. Текейдің нар әкесі Қарпық батыр өзі де қол шоқпардай беделдеді, баласы батыр болып жолын жалғап, жерінен жауды қуып бебеуледі. Текті туған Текей батырдың құрметіне арналған өнер бәйгесінің бас жүлдесін Мұхтар Ниязов жеңіп алды. Шолпан Исабекова, Бекболат Әбденов, Төрехан Қожахметов, Қазақстан, Қызылорда телеарнасы.